Bizde kurtka yazıp tur. İmek prisibe деп тур. Түсіңіз бе? Сіздікі қаз құжатыңыз жоқ, мен сіздің мына құжаты бар кісімен тұрмын. Сізде справка, удостоверение жоқ сіздің. Сізге түсіндірдім ғой, ә? Мен сізге айтып тұрмын, мен көрсеттім электронным видео. Дұрыс па сізге? Ознакомлюсь етейін. 600 осы өзімде көлік басқарған кезде өзімде жүргізуші куәлігі жоқ. Немесе жеке басым куәландыратын құжаты жоқ болған кезде 612 оқып қараңыз. Жол жүру қағидасын оқып қараңыз. 612-ші баптың 1-ші тармағымен әкімшілік хаттама толтырылады. Ол жерде 1-ші кезге сізге ескерту салынады. Ескерту салынбайды. Менде электронным видео бар қазір. Ознакомление. Осы да мен сізге айтып тұрмын, сізде құжат жоқ, сіз справкамен жүрсіз. Сіз справкамен жүрсіз бе? Сіз етпеңіз. Инспекторда бар құжатын көрсетті болды. Справкаңыз бар, сізде удостоверениеңіз бен көрсеткен жоқсыз. Суретіңізді көрсетпедіңіз. Көрсеткен жоқсыз. Мен сізге құжатты көрсеттім, правам көрсеттім, дұрыс па? Жеке жүргізуші куәлігімнің цифровой форматта көрсеттім, цифрлық форматта. Қол қойудан бас тартасыз ба? Мен келіспеймін. Ескертуге? Ескертуге жазып берем, келіспеймін деп. Цифровой беріңіз, жазып берем қазір мен. Цифровой түрде көрсеттім деп жазып берем. Жоқ, келіспеймін деп жазам, қазір тұра тұрмыз, беріңіз маған. Маған жазыңыз ескертуді. Соны мен сізге қазір жазып берем астына. Направление дайындап қойдыңыз жоқ? Қазір былайша теңіз. Иә, қазір направлением енді қараңыз, мені енді бұл кісілер направление дайындадым деп қазір неменеге? Мен сізге түсіндіріп отырмын ғой. Сіз қазір келіспейсіз ғой. Мен сізге айтып тұрмын, мен көрсеттім сізге. Ескертуге келіспеймін, мен келіскен деп жазып беремін. Ескертуге жазып беремін. Жазыңыз. Ескерту жазыңыз, мен қазір жазып беремін. Не үшін келіспеген? Қараңыз. 612-ші баптың 1-ші тармағы. Тексеріс барысында өзімде құжаты болмады. Енді дұрыс, болды ғой менде. Мен болды деп жазам. Аспаңыз, үйретпеңіз, мен жазам. Мен жазам, беріңіз. Мен жазам, қазір жазып беремін сізге.